таңғы астың ең бірінші қызметі ол ағзаны ояту. Егер сіз таңғы асты ішпесеңіз, күні бойы ұйқылы ояу жүресіз. Кейбір адамдар болады, таңғы асты мүлдем ішуді ұнатпайды, яғни таңертең тәбеті болмайды. Бірақ дей тұрғанмен де таңғы асты ішу ол міндетті түрде ең бірінші қызмет болып табылады. Қайырлы таң, эфирде әдеттегідей жүрек жалғайық аспаздық шоу және оның жүргізушісі мен Нұржан Аташ. Әрине, бағдарламамызды бастамас бұрын біздің ас үйіміздің қонағын бір ауыз таныстырып өтейік. Әнші әрі актриса Роза Мұқатаева өнер саласында жүрмегенде аспаз болуы да мүмкін еді. Бүгінде ана атанған келіншек уақытының басым бөлігін ас үйде өткізетінін жасырмайды. Себебі ол үшін отбасы әр қашанда бірінші орында. Жүрек жалғайық студиясына қонаққа келіп, аяқ асты аш жылдам әрі тез дайындалатын тағам түрімен бөлісуге әзір. Сен жаныма келе, әсем әңмен келе, жүрегімді жылытасың сен әңмен бірге. Сезіміңнен кемде, күн шуағыңмен де, жүрегімді жылытасың сен әңмен бірге. Роза, қайырлы таң, қош келдің. Қайырлы таң, Нұржан, рахмет. Иә, бірден расымен де Розаны көрген кезде риза боласың, әр қашанда көтеріңкі көңіл күйде. Мұны таң атпастан көңіл күйіне қарап, адамның өзі бір ұйқысы ашылып, ерекше бір көңіл күй сыйлайсың. Бұл өзің туғаннан осындайсың, әлде кейіннен осы өнерге келгеннен кейін ашыла бастадың ба? Жоқ, туғаннан сондаймын. Жақсы. Туа сала күлдің, ә? Бағдарламаның ережесімен таныстырып өтейін. Көз алдында үш шана ыдыс, әрқайсысынан қазір бір-бір қағаздан таңдап аласың, және де сол қағазда жазылған қоспалардан дәл осы жерде бір азық-түліктерден ас әзірлейтін боламыз. Жарайды. Барлық қоспалар бір-біріне сәйкес келе ме? Енді ол өзіңнің қолыңа түскені бұйырған жағынан көресің. Дегенмен де мен сенің, білмеймін, тәжірибеңе сенемін. Иә, тәжірибем ол. Көрейік, бастайық. Бісмілләй деп. Ең бірінші қолына не түсті екен, көрейік. Шампиньон саңырау құлағы, тауық еті. Жақсы. Ұнап жатырмағын. Мен қарай білейік. Басы жақсы. Басы жақсы. Ала қазақта бас тәтті осы аяға шығу атын деп, абайлау көрек. Болгар бұрышы, пияз қаймақ. Тіпті жақсы. Мен қарай. Әрбір қағаз алған сен қатты қуанып жатсың. Ірімшық, ақ желкен. Кішкен, түрің өзгерді. Енді қалай болады? Ақ желкен. Петрушка. Күшті, керемет. Иә. Жарайды, білмеймін, енді бірінші қонақ қағаздарды алған бойдан барлығы күшті деп риза болып тұрған. Енді шырасымен де күшті бола ма? Азық-түліктерді қоспаларды алдына ұсынайық, бірге көретін боламыз. Роза, енді қоспалардың барлығы көз алдында тұр. Не жасаймыз, білейікші? Ал, біраз енді бір нәрсе қиын пісірейік. Қиын да оқып па? Иә. Неден бастаймыз? Орта қойық. Ет, бізде міне саңырауқұлақтар, пияз, нан бәрін. Тураймыз ба? Тураймыз. Жарайды, мен ендеше турауға кірсең, тақтайша бере қойсаң маған. Турап, бір ыдысқа саламыз барлығын, иә? Қалай турау керек, майдалап тураймын ба? Әлде ұсақ. Иә, майдап тұрамыз. Жарайды. Маған ең үлкен пышақты бере ғой. Жақсы көремін. Жоқ, мен оны жақсы көремін. Жарайды, ала бер. Үлкен пышақты сен де жақсы көресің бе? Иә. Әміне бар. Ренжіме енді. Мен тұруға кірісіп кеттім. Енді Роза, таңымыз қалай атты, қаншада тұрдық? Бірден неге кірсеміз ұйқыдан тұра салысымен? Ұйқыдан тұра салысымен енді біздің үйде болған уақытта ұйқымыз біздің кішкентайымыз ояна сала басталады. Нешеде оянады, сол уақытта біздің ұйқымыз басталады. Ең біріншіден не, асханаға жүгіресің. Міндетті түрде. Жуынбайсың ба? Ең бірінші маңыздысы ол шайнекті қойып қою керек. Ең бірінші ұйқыдан тұра саласың. Иә, ұйқыдан тұра саласың, оны қоясың да кетесің жұмыңға. Расымен де, мен осыған қатты қосам, таңертең жақсылап тамақтанып алу керек екен. Ең бірінші осы таңғы астан басталады екен. Адам сол таңғы асты қалай бастаса, әрмен қарай күні солай өтеді дейді, расымен де. Мен турап болған сияқтымын, Роза? Иә, мынау жетеді ғой деймін. Иә, жетіп қалады, иә? Наны бір жерге салып қояйық. Арнайы ыдысқа ма? Иә. Қазір мінекей мынаған салсақ болады, иә? Иә. Мен артық заттардың бәрін артқа алып тастайын. Қазіргі таңда сені тек қана әншімен, сонымен қатар актриса ретінде де көріп жатырмыз, иә? Осы жағына қарай бет бұрып жатсың, бір жылдың ішінде бірнеше жобада бақ сынап көрдің, иә? Иә. Тұсаукесерің болды деп айтайықшы биыл. Тұсаукесер болды. Иә. Өзіңе ұнады ма, қалай болды? Өзіме өте қатты ұнады. Негізінде бұрында
Бұрыннан енді киноды жақсы көремін. Өзім мектепте КВН-да ойнадым. А, солай ма? Мектептік енді сондай қойылымдарда ойнадым неше түрлісінде. Бірақ ешқашанда кинода түсем деген ойым болған жоқ. Әрмен қарай әншілік қалып кетпей ме? Жоқ. Жалғасады? Жалғасады, әрине. Бірақ кішкене қиындау болады, себебі уақыт тығыз болып кетеді. Мысалы, сол сериалдарда түсіріп жатқан кезде әнге мүлдем уақытым жетпеді. Иә, расымен де. Расымен де. Бірақ кейбір сондай енді бір жұма болады ғой, демалыс, перерыв дегендей. Сонда бір жаққа ұшып кетем, анда мында өлең айтып келем дегендей. Иә, гастрольмен. Ән жаздыру деген, немесе бейне баян сүру өте қиын сол уақытта. Мен табаны қыздыра берейін, иә? Табаны қыздыра берем. А мынаған мүмкін бөлек кішкентай тәрелке берем ба? Мен оны күшті өткізе берейін, сен өзің мұнда жақындап, қорат нәрселерді қора берсең болады. Жарайды. Кейбірлері бірінші пиязы қорат, кейін шампиньондарды. Өзіңе қалай ыңғайлы білмеймін. Жоқ, мен бірінші. Өз тәжірибеңмен жасай бер. Давай. Біз сенің тәжірибеңе сенеміз. Мен алдыңа ұсынайын. Мынау қоруға ыңғайлы. Жарайды. Тағы не берейін? Тұз, бұрыш дегендер. Барлығы көз алдымда. Оп-оңай. Барлығымыз енді жылдың басын жақсы бір жоспардан бастап жатамыз. Өзің қандай жоспарлар бар? Жоспар көп. Оған уақыт жете ме жетпей ме, соған алаңдап жатырмын. Иә, осы жоспарда, осы жылда жоспарда міндетті түрде бейне баян да болады. Бірнеше әндер де жаздырам, кино да болады. Енді білмеймін, шақыртулар болады ғой, бірақ кейбір кезде келмей қаласың, кейбір кезде сенің түрінде болады, келмей қалады. Кейбір кезде режиссерға ұнамай қаласың. Сондықтан кім біледі, кім біледі. Енді мынандай бір сұрақ қояйыншы. Өзіңнің көңіліңнен шықпайтын үш қасиетіңді айтшы. Көңіліңнен шықпайтын? Иә. Үш қасиет? Иә, өзіңнің көңіліңнен шықпайтын. Бойыңдағы үш қасиет. Менің бойымдағы қасиетім? Иә. Ойбай. Маған не ұнамайды? Бірінші рет қойып тұр ғой деймін бұндай сұрақты. Иә. Бірінші рет. Ойлан. Ойланам. Адам өзін мақтай алмайды, бірақ мен өз басым сынға қатталам өзім. Сол себепті осындай сұрақ қойып отырмын. Мен байқадың ба? Өзіңнің үш жақсы қасиетіңді айттың жоқпын. Үш өзіңнің көңіліңе ұнамайтын қасиет, иә. Адамдарға сене беремін. Бірінші жаман қасиет. Ол бірінші. Өзіңе ұнамайтын. Иә, өзіме ұнамайды. Екінші қасиетім кешіре беремін. Тым кешірімдісің. Тым кешірімдім. Демек, андасында кешірмеу керек, иә? Иә. Сондай кім бойынша, одан кейін. Мысалы маған біреу әсіресе кішкентай кезімде болғанда үйді анам айтатын ғой, мына үйді жина, бүйтсейді деп. Маған жина десе, мен жинамаймын. А, саған жай айту керек қой, жина. Маған жинау үшін қызық болу керек. Қызықтыру керек мені. Үйді жинау үшін қызықтыру керек. Міндетті түрде. Иә. Сондықтан солай. Қырсықпын, өте қырсықпын. Ойық қыбыс бар ма? Шыңғылдау ма? Аха. Үлкені бола ма? Үлкені. Иә, оның барлығын не істейміз енді? Енді мынаны саламыз, иә, бәрін араластырамыз. Тауық етін осының ішіне саламын? Иә. Жарайды, міне. Одан кейін? Болған сияқты мынаны. Ірімшікті ше? Жоқ, ірімшікті ең соңында. Үстінен себеміз ғой, қателеспесем? Иә, үстінен себеміз. Жарайды. Ақжелкен мынау жеткілікті ме, қарай қойшы, Роза? Жеткілікті. Иә? Кейін үстінен әдемілейміз. Жақсы. Так, ой. Үш дейін бе? Өшті, өшті. Өшті, болды. Қазір. Енді? Қаймақ бар, иә, бізде. Келесі кезекте? Қазір мынау тымыстық. Иә, мынаны ішіне саламыз ба онда, Роза? Осыны ішіне саламыз ба? Бәрін араластырайық. Жақсы, салайық. Кейін қаймақты салып. Бұның барлығын қателеспесем, қазір мынаны ішіне саламыз ғой, иә, біздің болгар бұрышының. Иә. Паршировать етеміз дейді. Сосын оны пешке саламыз ба? Пешке саламыз. А, онда мен пештен арнайы ыдыс алып шығайын, иә? Болды, енді бәрін араластырайық. Ұрысып берді, болды енді. Бәрін араластырайық. Жарайды, жақсы. Енді отбасың жайлы сөйлесейікші кішкене. Отбасы сен қандайсың? Жалпы жұбайың деген сияқты, жұбайыңның сүйікті асы, оның көңілінен шығусың қандай астар жасап жатасың? Астар негізі тамақ әзірлеуді өте жақсы көремін. Өзіңнің ерекше рецептер бар ма сондай? Ерекше рецептер
негізі асханаға кірген кезде, кейде боласың да тоңазытқышты ашасың. Қарайсың, не бар? Соған байланысты не бар, соны пісіресің негізінде. Кейбір кездерде болады, арнайы барасың дүкенде аралап. Ал кейбір рецепттерге қарауды жақсы көрмеймін. Өзім білмей басына не болады, өзім бір нәрсе... Ойдан шығара бересің? Иә, ойдан шығара беремін. Кейде соңда не шығатынын да білмеймін. Ендеше былай қояйын сұрақтан. Ең алғаш рет қанша жасында тамақ әзірледің? Өз бетіңмен, өз қолыңмен. Үшінші сыныпта болдым ғой деймін. Охо, мәссаған. Сонда 10 жасында, иә? Қандай тағам болды? Ол кәдімгідей картоп. Картопты қуырдым. Қалай шықты, жақсы шықты ма? Күшті шықты. Өзім таң қалдым. Оның дәмін кім көрді және де қалай қабылдады? Дәмін мен ол кезде ауылда тұрдым. Әжеммен тұрдым, анаммен тұрдым. Анам мұғалім болып жұмыс істейді. Ол таңертең кетеді, кешке бірақ үйге келетін жұмыстан. Апам даланың шаруасымен жүретін. Сондықтан енді мен мектептен келдім, 11-де қойдым келгенім. Тым ерте келіп қойдым деген. Үйде тамақ әлі дайын емес. Енді қарным ашып, енді мен әжемнің қасында үнем жүретін. Қарап не істейді, қалай тамақ дайындайды. Сонда өзім алып шықтым, табаны алып шықтым, қалай көрдім, солай істедім. Сол кезден бастап, білмейм, басталды менің. Тағам жасауым. Да, тағам жасауым. Я, қадірменді көрермен, бүгін біз шынымен де Розамен тек қана тағам әзірлеп қана қойған жоқпыз. Қатар, тағы да жақсы-жақсы кеңестер алдық. Кетиби арнасына жаңадан ғана қосылған көрермен, дәл осы тұста Роза Мұқатаева тағамның жасау жолымен сіздерді тағы да бір ауыз таныстырып өтсін. Табаны қыздырып, саңырауқұлақ пен пиязды қуырып аламыз. Одан соң ыдысқа салып, үстіне майдалап туралған тауық еті мен қаймақты қосып араластырамыз. Бұрышты екіге бөліп, ортасына салындыны салып, 180 градусқа қыздырылған пешке 10-15 минутқа жібереміз. Астарыңыз дәмді болсын. Мінекей асымызда дайын болды, енді әдеттегідей келген қонағымыздан міндетті түрде қонақ кәде сұраймыз. Роза, бір шума қайырмасымен болса. Енді бейне баян түсірген әніңе ма? Әніңе айтайын, өте сонда көңілді. Кел біз екемізде сырласайық, сандығымызды ашып, сенде менде ғашық. Еркелеп, қалықтайыншы көгіңде, қол ұстап, бір жүрекші өмірде, күлімде. Шуағың тұғып көңілге, күндізде түнде. Сен жаныма келді, әсем әнмен тербе. Жүрегімді жылытасың сен таңмен бірге. Сезімің мен тербе, күн шуағың менде. Жүрегімді жылытасың сен таңмен бірге. Күндізде түнде. Па, шыркін, сен таңменен бірге дейді. Расымен де, көп көп рахмет, Роза. Тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Жасап жатқан жұмысыңның барлығы тек қана жеңісті болсын, отбасың аман болсын, сол отбасыңнан бақыт береке, ынтымақ арыс таймасын деген керемет тілегімді айтамын. Мен шыдаймай тұрмын, бірге дәмін татып, жүрек жалғайық. Жүрек жалғайық.